Армысыздар, құрметті көрермендер, сіздермен бірге мен Бекзат Саттархан Құрманәлі. Бұл Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті медицина және денсаулық сақтау факультетінің YouTube арнасы. Ұстазбен сұхбат бағдарламасының бүгінгі қонағы медицина және денсаулық сақтау факультетінің ұстазы, ғылым бойынша Қазақстанның 100 жаңа есімінің тізіміне енген жас ғалым, өнертапқыш Диас Тастанбеков. Ассалаумағалейкум, Диас аға. Уақыт бөліп сұхбатымызға келгеніңізге көп рахмет. Сізге де рахмет шақырғаныңызға. Өзіңізді 3 сөзбен таныстырып өтсеңіз. Фейсбукта сияқты ма? Армандаушы, зерттеуші, жасаушы. Өте керемет. Өмірлік ұстанымыңыз қандай? Жалпы адам баласы қандай болу керек? Жалпы айтсақ, өте қарапайым сөзбен айтсақ, жақсы адам болу, жақсы және пайдалы адам болу тиімді екеніне жеттім. Ол өзім тәжірибем сондай, және ғылыми жұмыстар бар екен. Қателеспесем, сіз химиксіз. Жалпы химияға деген қызығушылығыңыз қалай артты? Ғылым жолына қалай келдіңіз? Мен өмірімде көп мектеп ауыстырғам. Бір 11 ма, 12 ма мектеп ауыстырғам. Шымкент, Алматы, Астана, ақыры сол Астанада мектепті бітірген жерім Астана болып тұр. Гуманитарно-экономикалық лицей номер 9 Сарыарқа Абай қиылысында. Сол кезде мен олимпиадаға математикадан қатысатын едім. Сонда мектеп кезінен осы техникалық бір бағыттарға жақын едім. Сол математика олимпиададан қатысып, соңғы класстарда химия қызық екеніне көзім жетті. Сол химия ары қарай химия бағытымен оқу жалғастырдым. Қандай мамандықтар бойынша қай оқу орындарында білім алдыңыз? Ең біріншіден мен бакалавриатты осы Қазақ ұлттық университетінде оқып бітірдім. Ол жаңағы ұбт тапсырған кезде университетті таңдайсыз ғой. Біріншісіне түспей қалсам, екіншісіне түспей қалсам, үшінші деген сияқты. Сол біріншісі Казгу болды, соған түсе алдым. Жаңағы тестте жинаған ұпайдарым жеткілікті болды осы Казгуға түсуге, грантқа, химия факультетіне. Ары қарай болашақ бағдарламасы бойынша сол химия бағытымен Ұлыбританиядан мен жалғастырдым. Ол жерде Казгуда жоғары молекула қосылыстар кафедрасында оқып бітіргеннен кейін магистратура сол бағытпен кетті. Жоғары молекулалық қосылыстар бағытымен Шеффилд университеті, Ұлыбритания. Ол қарапайым сөзбен айтсақ, ол жаңағы пластмасс, резина, гель деген сияқты материалдар. Соны айтады полимер деп. Ары қарай стажировка, әртүрлі стажировка, жаңағы ақш-та, Францияда, қайтадан Ұлыбританияда сол стажировкамен ол оқу емес, бірақ 3 ай, 1 ай, 10 күн сондай тәжірибе алдым. Ұлыбритания білім беру сапасы жағынан әлемдік үштікке енеді. Сіз Англиядағы Шеффилд университетінде білім алдыңыз. Сол университеттің білім сапасы жайлы және де сол университетте бастан кешкен оқиғаларыңыз жайлы айтып берсеңіз. Шеффилдте оқыған бір оқиға, мысалы жатақханада бір қабатта біз 5 адам тұратынбыз. Бір коридор болатын, сол коридорда 5 бөлме болатын. Ортақ асхана, жейтін, тамақтанатын және тағам дайындайтын ортақ болатын. Сол жерде бәріміз танысып кездесетін едіміз. Бірінші күні ыдыс жуып тұрған кезде қасыма бір бала келеді, сол жатақханада бір көрші. Әңгімелеседі, ағылшын тілде әрине, қандай мамандықта оқисың, жасың қаншада, әртүрлі, сосын соңында қай жақтысың деп сұрады да, мен Алматы деп айттым. Сол кезде біз ағылшынша сөйлеп тұрдық қой, Алматы деген кезде «Чё, реально?» деп. Олды кісі алматылық екен. Сөйтіп бір-бірімізді қазақстандық екенімді түсінбей қалдық басында.
мен оны Қытай деп қалдым, ол мені Қытай деп қалды, бірақ соңында екеуміз де Қазақстан азаматы болып шықтық. Өздеріңіздің жеке Q100 деген YouTube арналарыңыз бар. Сол YouTube арна жайлы айтып берсеңіз, оны ашудағы мақсаттарыңыз қандай? Иә, Q100 деген ол Жак Ив Кустоның атында жаңағы осындай ребус ретінде жаздық, Q100 деп. Оның мақсаты ғылымды бір қызық қылу, күрделі бір терминдарды әзілмен, оңай, жеңіл сөздермен жеткізу, осындай актуалды қазіргі заманда сұрақтарға жауап беру, мысалы вакцинация туралы бар, STEM туралы бар, сондай да. Неге десеңіз, өйткені ғылымға қызығушылық артқым келеді. Мен өзім ғылымға жақын болғаннан кейін осындай мен сияқты ғылымға қызықтыратын адамның санын көбейтуді қалаймын. Сіз туралы көп зерттедім. YouTube арнада STEM образование, яғни STEM білім беру жүйесі жайлы айтқан екенсіз. Жалпы ол Қазақстанға керек пе? STEM образование деген не нәрсе? Қазіргі замандағы білім беру жүйесі сәл артта қалып кеткен. Ол кезінде индустриализация болған кезде керекті дұрыс жүйе еді. Индустриализация деген ол қашан ол заводтар пайда болған кезде. Заводтарға кім керек? Бір жұмысты жаңа қате жасамай, бірдей жақсы жасай алатын бір адамдары. Қазір университет, мектеп ондайға дайындау қажет жоқ. Қазір креативке, жаңа нәрсені шығаруға дайындау керек. Сондықтан STEM деген сол білім беру жүйенің дұрыс бағытына бұрудың бір қадамы. STEM деген не? Ол STM, S science, ғылым, технология, инженерия, математика. Осы төрт бағытты біріктіріп, бір-бірінің ішіндегі байланысты көрсетуге арналған концепция, STEM деген. Одан басқа problem-based study деген бар, case-based study деген бар. Ол не демек? Ол жаңағы бір тақырыпты проблема арқылы жеткізу. Мысалы, елестеп көріңізші, бастауыш сыныптардың, бастауыш емес, синус, косинус қашан басталады? 7-ші сыныпта. 7-ші сынып баласы қанша жаста? 13 жаста. 13 жаста. 13 жастағы балаға мұны синус, мұны косинус деп жаттап ал десеңіз, ол не дейді? Не қылам ол өмірде, не қылам сол синус пен косинусты, дұрыс па? Өзіңізді сөйтіп ойлаған шығарсыз енді. Онда енді басқаша бұрайық осы ситуацияны. Балдар, біз ракета жасайық, зымыран жасайық. Келісеміз ба? Әрине келісеміз, физика сабағында жаңағы түсініксіз бір нәрсені оқу үшін зымыран жасау қызықтырақ қой, жасаймыз ба? Жасаймыз, жарайды. Онда осы зымыран жасау үшін бізде оны жаңағы қанаты бар ғой, соның бұрышын сынау керек. Санаймыз ба? Әрине санаймыз, зымыран жасағымыз келеді ғой. Оны санау үшін онда синус пен косинус керек. Түсіндірейін ба? Ой, жоқ керек емес демейді ғой. Әрине айтады, түсіндір, неге? Зымыран жасау керек қой, синус косинус түсіндірсе, бір жақ тұрмаса, тезірек түсіндір дейді. Осыны проблема арқылы үйрету деп айтады осыны. Осы керек қазіргі заманда. Жақсы жері, сол медицина факультетінде осындай қағиданы қолданады. Кәдімгідей. Теория ретінде емес, практика жүйінде. Неге десеңіз, осындай білім миымызда қалып қалады, өйткені ол проблемаға байланысы бар. Синус, косинусты қай жерде қалай қолдануға болатынды сіз түсінесіз бір жағынан. Екінші жағынан, эмоция сізге оны қызығушылықты тудыруға көмектеседі. Позитивті эмоция. Үшіншіден, байланыс болады. Жаңағы зымыран мен синустың байланысы бұлай қандай десек, оқушы айта алмайды, бірақ мына жерде түсінікті болады. Ол білімді қай жерде қолдана аламын деген сияқты. Сондықтан STEM
проблема арқылы үйрету деген методикалар қазіргі білім беру жүйелерінде өте дұрыс, өте орынды. Икигай жайлы айтқан бағдарламаңызды көргеннен кейін сіздің тек қана ғалым емес, сондай-ақ керемет оратор екеніңізді де байқадым. Жалпы икигай жайлы айтып берсеңіз. Икигай қазіргі жастарға емес, ол кез келген адамға керек нәрсе негізі. Икигай дегеніміз не? Ол қазақ сөзге ұқсайды, бірақ ол жапон сөзі икигай деген. Икигай деген ол не? Ол есеп көрсеңіз төрт шеңбер. Біріншісі ол сіздің қолыңыздан келеді. Сіздің қолыңыздан не келеді, сол шеңбердің ішінде сол тұрады. Екінші шеңбер ол сізге ұнайды. Сізге ұнайды, сол ұнайтын жаңағы істер, әртүрлі хобби сол шеңбердің ішіне кіреді. Үшінші шеңбер ол қоғамға қажетті нәрсе. Төртіншісі ол үшін қоғам адамдар төлеуге дайын. Осы төрт шеңбер қиылысқан жерді икигай дейді. Яғни жай ғана хобби ол икигай емес. Өйткені ол сізге қызық болуы мүмкін, қолыңыздан келуі мүмкін, бірақ қоғамға керек емес бір зат болуы мүмкін. Осы төртеуі қиылысқан жерде ол икигай. Неге десеңіз, сізге сіз сонымен айналысып, икигаймен айналысқан кезде ақша да пайда болады. Жаңағы шабыт алып жұмыс істей бересіз, адамдардан да бір рахметін аласыз. Өзіңіз қолыңыздан келетін нәрсе. Сол идеалды ситуация, соны икигай дейді. Оны қай кезде мен икигай туралы айтқам, адамдар, жаңағы оқушылар келешек, болашақ өзінің мамандығын таңдаған кезде осы икигайды тауып алдыңдар, сөйтіп сол мамандыққа оқуға түсіңдер деп айтқан кезде сол икигай туралы айтқанмын. Өйткені проблема ғой, қазір көбісі бір мамандыққа оқып алады, сосын ол мамандық бойынша жұмыс істемейді, басқа мамандық бойынша жұмыс істейді. Енді басында сол ұнаған мамандыққа түскен кезде ол әрі оқу қызық болар еді бір жағынан, екіншіден ол жаңағы білім алып уже маман болып шығатын еді. Ол қоғамға да жақсы. Әр адам икигай тапқан қоғамға да жақсы. Өзіңіз қалай ойлайсыз? Икигайды дұрыс таптым деп ойлайсыз ба? Химия нақты айтқанда химия, ал жалпы айтқанда жаңағы ғылымды пайдалы затқа, ғылым арқылы пайдалы зат жасау. Қалай айтсам, коммерциализация деген сөз бар, солай айтсақ болады. Қазіргі жаңа технологиялар жайлы және де өзіңіздің ойлап тапқан аппаратыңыз жайлы айтып өтсеңіз, оның жалпы Қазақстанға, қоғамға қандай пайдасы бар? Бұл аппарат ауа тазалауға арналған аппарат. Бұның жаңағы шабыттанған жерім ол екі адам себепкер болды. Біріншісі ол Арман Тосқанбаев, екіншісі ол Леззат Қыдырғалиевна. Осы екі адам осындай идеяға әкелді мені. Ауа тазалағыш бірнеше қадам тазалау, жаңағы тәсілін қолдана тұра, жаңағы ласталған ауаны таза ауа қылады. Біріншіден бұл ірі сетка. Жаңағы ірі әртүрлі заттарды ұстап қалады. Жәндіктер, шаш, қоқым. Екіншісі ол HEPA фильтр, High Efficiency Particulate Air. Бұл жерде майда заттарды ұстап қалатын фильтр, ол мысалы тозан сияқты, мысалы 5-10 микрон бір заттарды осы фильтр арқылы өте алмайды. HEPA фильтр мүмкін, сіз оны көрген шығарсыз, жаңағы көліктің ішінде ауа фильтрінде ауыстырған кезде көрген мүмкін шығарсыз. Жаңағы шаң сорғыш артында осындай HEPA фильтр тұрады. Тура сол HEPA фильтр. Тура сол жұмыс істеу қағидасы тура сондай. Үшіншісі белсендірген көмір. Жаңағы мүмкін
өзіңізді ішкен шығарсыз, жаңағы дәріханада белсендірген көмір таблеткалар бар ғой, иә, оны қай кезде ішесіз? Бір уланғансаңыз, иә, тағы бірінке, оны не істейді? Ол белсендірген көмір жаңағы ішіңізге барған кезде өз бетіне бәрін сорып алады. Тура сол сияқты белсендірген көмір өз бетінде зарарлы әртүрлі газдарды адсорбция процесі арқылы өзіне сорып алады. Келесі ол катализатор. Катализатор не істейді? Катализатор химиялық реакцияны тездетеді. Мүмкін көліктің астында катализатор бар екенін естіген шығарсыз. Жаңағы жай жүретін химиялық реакцияларды тездетеді. Сонда мысалы ол зарар келтіретін газдар ыдырау процесі болса, оны тездетеді. Оны тездету не арқылы? Ультракүлгін лампа арқылы. Мынаның ішінде ультракүлгін лампа бар. Кварцевание дейді ғой? Сол кварцевание тура сондай лампа. Бірақ ол жабық болғаннан кейін ол кварцевый лампаны, ультракүлгін лампаны қосуға болады. Кварцевание жасаған кезде ол бөлмеден шығу керек қой. Дұрыс па? Неге? Өйткені ультракүлгін жәндіктерге зиян келтіреді. Бактерия болсын, вирус болсын, адам болсын. Сондықтан адам ол бөлмеден шығып кетуі. Бірақ ол жабық болса, сіз оны еркін қоса бересіз. Сонда ішінде мына жерде қалып қалған әртүрлі бактерия, микроб, вирустарға ол зиян келтіреді, бізге зиян келтірмейді. Қосымша бұл жерде озон шығаратын пластиналар бар. Озон дегеніміз не? Мүмкін жаңағы найзағайдан кейін есіңізде ма? Немесе жаңағы кварцеваниядан кейін бір түрлі иіс бар ғой. Сол ол озон иісі. Ол қатты өте реактивті химиялық қоспа, газ. Сондықтан ол да әр жәндіктерге зиян келтіреді. Сондықтан осы озонды қосқан кезде бөлмеден шығып кету керек. Бірақ мына жерде оны өшіп қосуға болады. Осы тәсілдер арқылы ласталған ауа таза болып шығады. Жаңағы озон, ультракүлгін лампа, катализатор. Жалпы бұл аппарат, дәл осы аппарат, қанша аумақты тазартуға күші жетеді? 65 шаршы метр десеңіз болады. 65 шаршы метр? Иә, жаңағы бөлме, кеңсе, далаға арналған емес ол, жаңағы бөлмелерге арналған. Болашақта жалпы далаға арналғандарды шығару былай, ол туралы ойыңыз қалай? Ондай жоспар бар негізі, бірақ оны іске асыру үшін коммерциализация жолын ойлану керек. Ол жері әлі түсініксіз. Мысалы, Фурманова-Рыскуловадағы ауаны тазарту үшін сіз төлейсіз ба? Жоқ, төлемейсіз. Ал Фурманова-Рыскулова тұрғындары сол жердегі ауаны тазалау үшін төлей ме? Төлемейді. Жоқ, төлемейді. Мысалы, сіз қайда тұрасыз? Мен Мамырда тұрамын. Сол Мамырда ауа тазалаймыз, төлеңдер деп айтса, төлейсіз ба? Төлемейсіз. Ешкім төлемейді. Сондықтан сол жерін ойластыру керек, қалай оны қаржыландыруға болатынды. Ал бұлай қалалық деңгейде тазалайтын бір аппараттар ойлап табуға бола ма? Болады, иә, ондай жоспар бар, бірақ мен айтқандай оны қаржыландыру мәселесі әлі шешілмеген. Ал мемлекеттік қолдау болатын болса, жалпы сондай сізге бір ұсыныс келіп жатса, қолға алар ма едіңіз? Алар едім, иә, келмей жатыр ғой. Бірақ айтады ғой қазақтар, жыламаған балаға емшек жоқ деп. Мен талай жыладым ғой, бәрібір емшек берген жоқ. Жалпы тағы бір сұрағым, мына Алматы қаласы қазіргі таңда экология жағынан Астана қалалары әлемдік 10 қаланың ішіне кіріп отыр дейді. Экологиялық лас қалалардың қатарына. Иә, енді соған мынандай аппараттар ойлап табатын болсақ, сондай проблемаларды, сондай мәселелерді шешуге мүмкіндік бар ма? Сол проблема шешуіне үлес қосуға болады. Үлес қосуға? Иә, өйткені ол комплексті, және ол күрделі бір үдіріс. Бір жағынан ласталған ауаны тазарту керек, екіншіден оны ластайтын көздердің санын азайту керек.
иә, үшіншіден, төртіншіден деп кете береді. Сонда сол ауаны тазалауға үлес қосуға болады. Бірақ ол бүкіл проблеманы шешеді деп айтуға болмайды. Жастарға қандай ақыл кеңестер айтар едіңіз? Икигайды табыңыздар. Керемет. Әл-Фараби атындағы қазу медицина факультетінің құрылғанына небәрі 5 жылға жуық уақыт болды. Сіз неліктен дәл осы командаға жұмысқа келдіңіз? Біріншіден, Сәрсенова Ләззат Қадыралиевнаның методикасы маған қатты ұнады. Ол проблема арқылы үйрету деген. Problem-based study дейді ғой, немесе кейс арқылы білім беру, case-based learning. Екіншіден, студенттерден жаңағы академиялық өмірден қатты алыстамау үшін осы университетте сабақ бергім келіп тұр. Өзіңізді 5 жылдан кейін қалай елестетесіз? Алға қойған қандай арман мақсаттарыңыз бар? Мен арманым өзімде зерттеу орталығым болса деген, өзін қамтамасыз ете алатын жаңағы табысты, тәуелсіз зерттеу орталығы. Ол не деген сөз? Сол бір жағынан ғылыммен айналысады, бір жағынан сол тапқан нәрсені пайдалы затқа айналдырып, одан пайда көре алады. Ал пайда ақшалай, мысалы, ақшалай сол тапқан ақшаны келесі зерттеу жұмыстарына жұмсай алатындай. Арман мақсаттарыңыз орындалсын. Рахмет. Өзіңіздей дарынды ұстаздарымыз барда, біздің университеттің ғана емес, жалпы Қазақстанның білім және ғылым жүйесі дами бермек. Сізге сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Шығармашылық мол табыстар тілейміз. Құрметті көрермен, осымен біздің сұхбат өз мәресіне жетті. Егер сұхбат ұнаған болса, лайк басып, пікір жазып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған мен Бекзат Саттархан Құрманәлі. Аман, сау болыңыздар.